қазақстанның жер қойнауынан алтын қорғасын мырыш сынды сирек кезігетін қатты пайдалы қазбалардың елуге тарта жаңа кен орны ашылуы мүмкін үкіметтік геологиялық барлаудың екі мың жиырма бір жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламаның тұжырымдамасы қаралды құжатта негізгі жеті міндет белгіленді мақсат алдағы бес жылда еліміздің минералдық шикізат базасын дамыту оның бәсекеге қабілеттілігін арттыру және тұрақты толықтырылуына жағдай жасау есесіне жерді қашықтықтан зондтау сынды ғылыми геофизикалық зерттеулердің озық түрлері қолдан атын болады барлау жұмыстарын цифрландырып инвестиция тарту көзделген кемінде он кен көзін үшін алты бүтін оннан теңге көлемінде қаржы құйылады деп күтілуде айта кетейік бүгінде мемлекеттік қорда сегіз ға жоқ пайдалы қазбалардың ошағы тіркелген тек 15 бес шөгінді бассейнде ғана шамамен 76 миллиард тоннаны құрайтын мұнай газ ресурсы бар деп болжануда еліміздің геологиялық зерттелу деңгейі жиырма бес пайыздан отыз дейін арттырылады екіншісі қатты пайдалы қазбалардың болжамдық ресурстары нақтыланып перспективасы жоғары елуге жоқ учаскелер анықталады үшінші шөгінді бассейндердің геологиялық зерттелу дәрежесі арттырылады Егерілген бассейндер бойынша алпыс пайызға дейін ал зерттелгендері бойынша он пайызға дейін аз зерттелгендері бойынша төртінші пайдалы қазбалардың болжамды ресурстарының өсімті өсімі қамтамасыз етіледі